Өнерде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бүгінде облыста коронавирустық инфекция жұқтырған науқас жоқ. Инфекциялық стационарлар бос тұр. Соңғайда індетке шалдығудың тек бір ғана дерегі тіркелді. Дендеген дерттің беті қайтса да, облыста әлі күнге дейін вакцинация және ревакцинация науқаны жалғасуда. Продолжается кампания по вакцинации. Өкінішке орай, облыста вакцинация мен ревакцинацияның қарқыны айтарлықтай төмендеді. Осыдан бірнеше ай бұрын тұрақты түрде бір күнде 2000 адам екпе алатын. Бүгінде олардың саны 200-ден аспай отыр. Өткен аптада өткір шек инфекциясының екі дерегі тіркелсе, бүгінде науқастардың саны 3 есе артқан. Жеке гигиенаның дұрыс сақталмауы мен қайнатылмаған суды пайдалану бұл дерттің одан әрі өршуіне сеп болмақ. Был ротавирустық инфекцияның 58 жағдайы тіркелген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда біршама жоғары. А гепатитімен сырқаттанушылардың саны да өткен жылмен салыстырғанда 3 есеге артқан. Ішек инфекцияларының өсуі облыс орталығында байқалады. Соңғы 3 айда жұқпалы аурулар станцияларында ем алғандардың саны өткен жылмен салыстырғанда 22 балаға артқан. Облыста ауызсудың сапасы төмен. Бұл өңірде түрлі инфекциялардың көбеюіне әкеліп соқтыруы мүмкін. Сондықтан да сала мамандары судың сапасына әрдайым мониторинг жүргізетіндерін айтады. Ұмсындық Наурызбаева, Ерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.